Сәлем, біз Америкаға виза алдық. Менің дайректімде осыншама сұрақтар толып қалыпты, барлығына жауап беріп, осы Оркан Травелға барамыз деп шешім қабылдағаннан бастап, виза алғанға дейінгі оқиғамызбен бөлісеміз. Жалпы осы бағдарламаға 3-ші курстан бастап қызықтым. Маған жалпы YouTube қараған ұнайды, study блогтарды, солайынан бір кезде Work and Travel жайлы қазақша видеоны көріп қалдым. Кейсет компаниясының видеосы, және содан кейін маған мотивация ашылып, бірақ ол кезде карантин уақыты болды. Солай мен 3-ші курста бар алмадым, және одан кейін 4-ші курс менде соңғы курс болғандықтан ол бағдарламаға баруға шанс болмады. Өйткені бағдарламаға қатысу үшін сен міндетті түрде студент болуың керек. Ал 4-ші курстың соңында сен студент статусынан айырыласың. Одан кейін магистратура менің соңғы мүмкіндігім екендігін білдім. Солайша Ақнұрға осы бағдарлама жайлы түсіндірдім, және бірге баруға ұсыныс білдірдім, және ол келісті. Келесі кезек біздің ата-анамызға түсіндіру керек болды. Ата-анамызға бағдарламаның бағасын, оның шарттарын барлығын түсіндірдік. Олар баста келіспеді, осындай үлкен суммаға сенімсіздікпен қарады. Алайда күнде хабарласып отырып, біз көндірдік, және 30-шы сәуір күні біз осы бағдарламаға құжаттар тапсырдық. Біз бағдарламаға ерте тіркелуді жөн көрдік, себебі бағдарлама құны әр ай сайын 150 долларға өсіп отырады. Шамамен бір студентке билетті қосқанда 3500 доллар. Жағына осындай жерде болдық. Оркан Травел бағдарламасына заявка жасап кеттік, тестадан қалдық кеттік. Оркан Травел көрсетіп келіп барлықта жүр, бірақ есім тағы келем жоқ. Осы жерде тоқтай тұрдық деп шештік. В общем, договор жасадық. Екі күн ішінде оплата жасалған жоқ. Қайда кесіп қайда? Бүгін біз Қоняттайға саграмын жасауға келдік. Кезек күтіп отырмыз. Сон. Бағдарламаға алғашында қажетті құжаттар, жеке куәлік, паспорт, университеттен анықтама, 5-5 екі сурет және 3-4 екі сурет, тұтырау куәлігі және әр студент бір қорап аққағаз әкелу керек болды. Алғашында бір адамға 660 доллар төледік, екінші төлем әр студентке 1700 доллар болды. Жаңағына екінші взнос төледік, и бізде барлығы жақсы болады деген ойдамыз. Келесі этап бізде job offer таңдау керек болды. Job offer ол сіздің қайда жұмыс жасайтыныңыз және қандай жұмыс жасайтыныңыз туралы мәлімет. Бізге job offer-лер көп келе бастады осы 42 айынан бастап. Кейін бізге көптеген штаттардан ұсыныстар келді, бірақ штаттардың кейбіреуі бізге ұнамады, өйткені олар орталықта орналасқан болды, біз мұхитқа жақын штатты қаладық. Екіншіден, олардың тұратын жері қымбат болды. Одан кейін қараша айларында бізге осы Флорида штатынан, Орландо деген қаладан паркте жұмыс жасауға офер келді. Бұл офердің жақсы жері, ол жерде тұратын жері 125 доллар 2 аптаға. Бұл салыстырмалы түрде өте жақсы баға. Және ол мұхитқа жақын орналасқан, яғни екі жағында Атлант мұхиты қоршап жататын Great State. Beautiful. Sunny State. View to ocean. Yeah. Beautiful view to ocean. Біз Оркан Травел бағдарламасында Флорида деген штатты таңдадық. Флорида деген штат таңдадық. Орландо деген қала. Sea World деп аталатын паркте тамақ жасаймыз. Мен таңертең Sea World-тың ішінде қандай кафелер бар екен деп қарап шықтым. Андай 4-5 кафе бар екен. Солардың бірінде жұмыс жасайтын шығармыз деген үміттеміз. Мен қарайыншы.
Да, қазір біз G1 визамыздың спонсорымен, спонсорының сайтына тіркеліп жатырмыз. Тағын етуға болады. Жалпы... Сегізі күні? Ай-ай. Бүгін бізде 5-ші қараша, біз 8-ші қараша күні Америкадан келген работодательдермен интервью болады. Бізді жұмысқа қабылдайды, қабылдамайды деген шешімді сол жерде айтады. Қабылдамасын ема? Қарай бермеш маған. Негізі, ондай работодательдер негізі көбісі қабылдайды. Тек ол жерде өз-өзіңді таныстырып, сондай мақсатта ғана біз көрісіп, собеседованиеден өтетін боламыз. Және де біздің собеседованиенің интервьюдің бір несі, ерекшелігі, көптеген интервьюлар ол Америкадағы адамдармен онлайн түрде өтеді, ал біздікі офлайн түрде Қазақстан қонақ үйінде сағат таңғы 9-да басталады екен, сондықтан біздікі ерекше. Және бізге Америкаға баратын уақытыңды айт деп алдында айтты, біз бірінші маусым деп шештік. Бірінші маусым, біз Америкаға бара алатын уақыт деп келістік. Бізде ертең интервью, и соған бүгін Коня бізге нандай футболкалар алып келді. Кесет бізге тегін берді. Бұл Коня, болсаң жеу отыр. Есен бізде интервью. Мен на жақтамын, сәлем. Calling all the wildfires I know, out the dark and into the light. Half love, half regret, just enough for pulling the tears. Stay in the water, Mars. Okay, and let's see. Tell me more about your family. Барлыға қайры отаң, біз интервьюға кетіп бар жатырмыз. Бізде кесетін футболкасы, бізге сәттілік. All of this discussion, talking about nothing, you would ever see in my face. You think your words are gospel, but they're only trouble. How you got the time to waste? You need to get a life, cause life's too short. You must be bored out of your mind. You should really take that nonsense somewhere. Fonda 91-ның өлеңі. Мейді, өтін жеді, мейді түрі. I also want to make sure that you have enough money when you go to the United States at first. Does anyone know how long does it take to get your first paycheck when you go to the U.S.? Hi. Thank you so much for traveling such a long way to be here today. We have also traveled quite far, as you can imagine. We're so excited to get to know you and see if it's going to be a good match for you to come to the United States and work with us over the summer. SeaWorld Orlando is part of a larger company, SeaWorld Parks and Entertainment, one of the largest marine animal rescue organizations in the world. For the last 32 years. It is a very, very large park, over 420 acres. I know that doesn't translate really. I don't know the heck. Біз келесі потокпыз. Қазір бірінші поток интервью беріп жатыр. 5 адамнан. Қазір біздің топты көрсетем. Короче, бізде бір жақсы, бір жаман жаңалық бар. Жақсы жаңалық біз өттік. Жаман жаңалық. Бізді екеміз екке бөліп тастады. Бірақ біз бір паркте жұмыс жасаймыз. Бірақ ол парк өте үлкен. Бірақ біздің позицияларымыз екі түрлі. Бір паркте жұмыс жасаймыз. Ол парк өте үлкен болғандықтан біз бір-бірімізді көру мүмкіндігі азаяды. Бірақ екеуміз бір позицияда жұмыс жасай алмайды екенбіз. Сондай өздерінің қағидалары бар екен. Сол жағы бізге өкінішті ол отыр. Атак барлығы күшті. Бастысы қандай жұмыс жасасақ та өзіміздің жұмысымызды жақсы жасап. Жоқ тұрыс бол. Нормально зарабатывать етіп, сосын қыдырып, ағылшын тілімізді дамытсақ.
homes. I like traveling by car and by plane. Біздің компания кезетте 99 айында визаға дайындық ретінде ағылшыннан 4 сабақ өтілді және де біз қандай сұрақтар келетінін шамамен білдік. Мен магистрант болғандықтан виза алу мүмкіндігім кішкене төменірек болды. Себебі магистранттар ақшта қалып кету мүмкіндігі бакалаврға қарағанда көбірек деп есептелінеді. Бірақ кесет бауырмен, сіңілісімен, ағасымен баратын студенттерге визаны жақсы беретіндігін айтты. Біз DS-160 в общем, сондай тауды атақ. DS формасы біз туралы ақыш елшілігіне беретін ақпаратта жиынтығы. Біз бағана кафеден барлығын аяқталмадық. Қазір мен почти аяқтадым. Кішкене дүзейтін жерлері болса, дүзейміз. Осы пунктке дейін аяқтау керекен, қалғанын өздер жасайды. Мен қазір вакцина салуға келе жатырмын. Үміттенем вакцина болады деп. Өткені маған звондаған кезде болады деп айтты, бірақ бірінші немесе екінші доза келмес салдым кетіппін. Қазір бірінші доза бар болса екен. Әдеттегідей вакцинамен проблема. Ертең сағат 10-да келдік маған. Біз бүгін вакцина алуға келген екінші күніміз. Кеше мен Коняс келдім, бүгін Конямен келдім. Бүгін екеуміз де алып шығамыз деген ойдамыз. Видео жазым келіп кетті. Біз кеше Коня екеуміз интервьюға дайындалдық. Интервьюді тапсыратын болғандықтан біз тұрып, біреуіміз консул болып, біреуіміз студент болып, солай айтып көрдік. Барлығы жақсы. Бүгін тағы дайындаламыз кешке. Ертең бізде сбор болады. Одан кейін арық күні біз кіреміз. Игнор Файлман. How old are you? I'm 19. I'm 19 years old. What do you study? I study at интервью кезінде тосынан келетін сұрақтардың барлығына нақты дұрыс жауап беру үшін біз қойылмауы мүмкін және қиын сұрақтардың барлығына жақсылап дайындалдық. Біз Коня екеуміз жаңа интервьюға дайындалдық, собеседованиеге дайындалдық. Біз дайынбыз. Уже ертеңді күтеміз. Қазір біз Қазақстан қонақ үйіне жиналысқа бара жатырмыз. Қандай жиналысқа бара жатырмыз? Консулит. Кесеттің виза алдындағы жиналысына. Собрание. Жақында қалдық. Жаңағы собрание өтетін жерге жақындап қалдық. Мынау қонақ үйде біздің собраниеміз болады. Ой, алдан көрінді ғой. Міне, енді көрінді. Толдырып алатқан жоқ, нормально. Не, біз собраниеден шықтық. Бізге барлық документтерім дұрыс деді. Және reference letter деп жазғаным тоже жақсы болды. Өте керемет деп айтты Елена Владимировна.
Жәния, біз қазір үйге барып демаламыз. Себебі ертең бізде виза сағат 10-да екен. 10 дегеніміз өте жақсы уақыт. Бізде таңертең дайындалып алуға мүмкіндік бар. Біз посольствоға қарай шықтық. Біз дайынбыз, біз виза аламыз. Біз келдік Самал Тауэрсқа, посольствоның орнына. На жақта біздің коня. Ал дайындау жатыр. 14 сәуір күні виза интервьюінде маған екі сұрақ қойды. Біріншісі, қайда бара жатырсың, не үшін? Екіншісі, қайда оқисың? Маған қосымша тағы екі сұрақ қойды. Сенің ата-анаң кім болып жұмыс жасайды, және сен магистратурада оқисың ба, деді. Біз жоқтық, және біз екеміз де виза алдық. Біз виза алып, енді киноға кетіп бара жатырмыз. Пока ешкім жоқ, біз киноға келдік, а жоқ біреу бар екен. Бір, екі, үш, төрт, нова. Біз сенбе деген